Ya selamünaleyküm babalar. Biz yine bugün ikinci sabahımızda başlayalımız. İkinci sabahımızda da sonday köp teoriya formula da yok. Bu ikinci sabah neyse fizikada eksperimentik jumıstar, zertkanalık jumıstar. Fizikalı kandı da var, praktikalı esepte balalar iki türlü yolmen şişuge boladı. Birinci, prosto biletin zañdarga формулаларга сүйүнүп отуруп математикалык жол менен зерттеп шамаларын табууга болот. Экинчи тикелей колдогу бар прибор өлчөгүч куралдардын көмөгү менен өлчөө аркылуу табууга болот, э? Сол бүгүнкү такырыбыбыз сол өлчөөгө байланыштуу. Тэ бул такырып аталады физикалык шамалардын кателиктери деген. Осындай физикалык шамалардын кателиктери деген такырып. Бунда да биз көп теория айтып эсептер чыгармайбыз пока. Kıskaşa gana aytam ya balalar. Birinci, kanday da bir fizikalık şamana men sandık men tavu üçün onu ölçü gerek. Niye? Birinci, kanday da bir fizikalık şamanın sandık men tavu üçün onu ölçü gerek. Ölçü. Ölçü günde iki yıl yol men ölçü gerek. Birincisi tike, ikincisi жанама деп айтат. Биринчи тикелей өлчөө, экинчи жанама өлчөө. Тикелей өлчөө, экинчиси жанама өлчөө деп. Жанама өлчөө. Биринчи тикелей өлчөө керек. Экинчиси жаңага жанама өлчөө керек, э? Вот кандай примерлерди табууга болот? Тикелей өлчөө. Вот дененин массасын табуу керек, солайбы? Дененин массасын табуу керек. Кайтабыз биз таразыга саламыз да, сосын кийин сол жерде өлчөйбүз. Мисалы, массасы 50 грамм чыкты, э? Тикелей өлчөдүңүз. Экинчи мисалы, жанама өлчөөгө болот, э? Мисалы, эмне табууга болот? Сол үдөө табуу сойма. Үдөө деген нерсени 9-чу классты көрдүк го, мисалы үдөө табуу үчүн кайтет. Жылдамдыктардын өзгөрсүн, сол жылдамдыктын өзгөргөн убакытына бөлөт, э? Вот бир дене келе жатыр, жылдамдыгын табуу өлчөп алат. Бу бир деген жылдамдыгын. Бир аз т деген убакыт өткөндөн кийин, т деген убакыт өткөндөн кийин, анын жылдамдыгы v2 болот, да? Осы 3 шаманы өлчөп алат, сойма. Жылдамдыктарын спид жаңагы жылдамдыгы жөн курал менен өлчөйт. Убакытты секунда менен өлчөйт. Буну тикелей өлчөдү. Энди бизге үдөө тап десе үдөөдү айтабыз. Энди ошо тикелей өлчөгөндөгүн натыйжасын жаңагы математикалык формулага салып өлчөйбүз. То есть эсептейбиз. Сонда мына тикелей өлчөгөндөгүн натыйжасы экен. Ал мынау сонда немене болот? Мынау жанама өлчөгөнүн натыйжеси болот экен. Түшүнүктүмү балдар? Сондо осындай эки түрлүү жаңагындай өлчөөдүн адистери болот экен, э? Тикелей өлчөө жана жанама өлчөө деген. Биз аны түшүндүк, солайбы? Так, энди ары карай болот, кателиктер дегенди. Биз сол кандай кателиктер табып өттүк? Биз мурун битип айтканбыз, э, балдар? Вот жаңагы 7-чи класста көрдүк. Кандай да бир прибор алсак, прибордун шкаланын кунун табат деген болгон. Мисалы, приборда биткен шкала турат, э? Сосын кийин мына жерде мисалы биткен бөлүк турат. 1, 2, 3, 4, 5 деп коём. Дагы да 1, 2, 3, 4, 5 деген. Мисалы, мына жерде мына алдында да бит турат. Мына жерде мисалы 10, мына жерде давайте 20 болсун. Мына жерде 30 деген болсун, э? Мына ушунда дененің сонда неменен өлчөйт? Мына давайте дененің массасын өлчөйт деп эсептейт. Килограмм мен алынат. Иә? Килограмм мен алынат, дененің массасын өлчөйт. Осындай бір шкала болды, да? Бізде енді осыны айтады, вот шкаланың құнын табат деген болады, құнын. Құнын табат. Құнын табу дегені қандай? Былай істейді. Енді қатар тұрған екі сандық мәнін алады да, осы екеуін азайтады бірінен бірін.
құнын табу үшін, иә? Бұл шкаланың құнын табу үшін. Сонда 20-дан азайтасың құнды. Сосын сол екеуінің арасында неше бөлшек бар міне? Кейбіреулер бұлай есептейді. Мынаны сан айтты, просто 1 2 деп онда қателесіп кетеді. Мысал 1 2 3 4 5 6 десін, 6 бөлшек болады. 6 емес қой. Мынадардың арасы міне 1 кусок, 2 3 4 5. 5. 5-ке бөлесің. Сонда 20-дан 10 десең 10 болады. 10-ды 5-ке бөлсең неше болады? 2 болады, иә? 2. Сонда шкаланың құны 2 килограмм екен, иә? То есть бір делене бір бөлшектің құнын 2 килограмм дейміз, иә? Бұл жаңағы бөлім құны да. Енді осы прибордың қателігін деген, осы құралдың қателігі деген болады, иә? Қателігі. Қателігі. Қателігін қайтып тұрады. Қателігі осы құнның жартысына тең болады. Құны құнын бөлесің 2-ге. Біздікі сонда неше болады? 2 болады. Бөлесің оны 2-ге. Тең сонда неше болады? 1. 1 килограмм болады екен, иә? 1 килограмм. Қателігі 1 килограмм болады. Мысалы, мына жерде тұрған нәрсе, мысалы, мынау қазір мысалы 12 болатын болса, иә? Но мысалы, мына жерде тұрса, прибор 12 болады ғой. Сонда осы жерде тұрғанда ол былай қарай біреу қосылуға болады, 13 болуы мүмкін ол. Шоуын пока 14 болған жоқ. Немесе былай жаңағы 11 болуы мүмкін. Сонда қайтып жазады, мысалы прибордың бағат, егер сен мысалы мына жерде шкала болса, беткен, иә, давайте былай белгілеп қояйық шкаланы. Жаңа прибордың шкаласы осы жерде тұрса, мынаның мәні нешеу десе, сен қайтып жазасың. Мәнін табу керек, шаманың мәнін тап десе, сен былай табасың мәні бұның. Жаңағы бөліктің санын санап аласың міне. Бөліктің санын санасың. Біреу, екеу. Бөліктің саны екеу бол. Сосын бөліктің құнына көбейтесің. Құны оның екі бол. Екі бол. Сосын кейін ол сонда. Сосын кейін оған жаңағы алдыңғы мына шкаланың көрсеткенін жазып қоямыз. Шо, 10-ды жазу керек, иә? Скорее всего, оны былай қарай жазу керек сонда. 10 дейміз бірінші, да? Бірінші 10. Сосын оның артына қосасың жаңа бөліктің санын, бөліктің құны. Содан кейін не істейміз? Қосу, азайту жаңағы қателікпен. Қателігі бізден неше? 1-ге тең, иә? 1 килограмм. Сонда ана жерде тұрғаны оның неше болады екен? 14 плюс минус 1 килограмм. Мәні осылай болады. Дұрыс қой міне, иә, мына 14, 16, 18, 20. Но мына жерде ол точно строго абсолютно 14 емес қой. Может быть ол плюс минус 1. Сонда бұл жаңағы прибордың көмегімен нәрсені өлшегенде біз осылай қарай өлшейтұғымыз. Түсінікті ме балдар? Біз осылай қарай өлшейтұғымыз. Енді былай істейік. Енді физикалық шаманы қандай да бір эксперимент жасап жатырмыз біз, да? Біз қандай да бір эксперимент жасап жатырмыз. Вот қандай да бір X деген шама, да? X деген физикалық шама. Шаманың сандық мәні де. Сандық мәні екен. Қандай да бір физикалық шаманың сандық мәні. Ол немен ол? Мысалы, ұзындық болуға болады. Бірде менің ұзындығы метрмен алып өлшедің. Сол. Немесе массасы, он жаңа таразымен өлшедің. Ол сол дегіз. Немесе уақыт, немесе электр тоғының шамасы, мысалы, ампер метрмен өлшедік. Соқсаған өлшеу, да? Сосын эксперимент жасап атсын сен жаңа. Эксперимент жасап. Мысалы, ампер метрдің көмегімен жаңағы тоқ күшінің шамасын өлшеу басын. Қайта-қайта, эксперимент жасағанда, әдейін бір рет эксперимент жасап,
Вот окончательный результат айтпайт, оған қайта-қайта істейді, қайта-қайта істейді, қайта-қайта істейді. Сонда ол жаңағы ауытқып көрінуі мүмкін. Даже мысалы айтып жатыр ғой, жаңағы үлкен адамдардың да мысалы қанның қысымы дейді ғой, давление деп. Өлшегенде прибормен бір реткен өлшемейді оны. Бір рет бит айтады. Ну, 3-тен 5 рет өлшіп, соң арифметикалық ортасының мәнін алады. Мысалы, температура дегенде сол. Бір рет өлшейді, жөті аз құсап тұрасыз, сосын айтасың ғой. Жөті қайта өлшейік, может. Сосын сол бірнеше рет өлшейді. Ну, кез келген шамана более точно алып шығу үшін, анықтап шығу үшін қайта көр. Бірнеше өлшейсің, да? Бірінші рет өлшедің оны. Мәні оның x1 болды, да? Жазып қоясың. Екінші рет өлшедің, оның мәні x2 болды. Үшінші рет өлшедің, x3 болды. Төртінші рет өлшедің, и так далее, ары қарай xn деп n рет өлшеп шықты. Ну, олар баяғы жоқ шамамен алсаң, примерно бір сан құсаған, бірақ ол прибор әртүрлі түрлі жаңағы мәндерді көрсетіп тұр, иә. Енді біз қай істейміз енді? Осыны жаңағы алдыңғы күнде өмірлік практикада қолданатын әдіс бойынша орташа мәнін табамыз. Біз x орташаны табайық, иә. X орташа. Оны қайтарамыз. x1 қосылған x2 қосылған и так далее. xn-ді қосамыз да, сосын оны n-нің санына бөлеміз, иә. Бұл сонда орташасы шығады. Орташасы шығады, иә. Енді дельта x деген болады. Дельта x ол абсолютті қателік деп айтылады. Абсолютті қателік. Абсолютті қате дегеніміз. Абсолютті қате дегеніміз немене? Жаңа кез келген мына x-тің мәні орташа мәнінен қандай айырмашылықта дегеніз. Оны жаңағы әрине нөлден мына бір мысалы x2-ні алсаң, ол x ортада орташадан көп болуға болады. x1 ол x орташадан аз болуға болады. Сонда олардың разницасы дегеніміз не мына сонда? Ол не плюс сан болуға болады, не минус сан болуға болады, иә? Сонда дельта x дегеніміз ол қайда дегеніміз x орташадан азайтасың жаңағы x-ті. Бұның сонда әпс боту модуль плюс 5 немесе минус 5 дегеніз, иә? Дельта. Ал енді бұл сонда, сосын кен осылардың барлығын жазып шығасың, да? Жазып шығасың, сонда әртүрлі дельта x-тер шығатын болып отыр, иә? Әртүрлі дельта x-тер шығады екен. Енді одан кейін дельта x, енді осының салыстырмалы қателігі деген болады. Салыстырмалы қателігі дегеніміз немене болады ол? Немене, былай істеуге болады. Әрбір немене үшін салыстырмалы қателігі деген. Былай істеуге болады, иә? Салыстырмалысы ол дельта x-ті x-те бөлуге болады. Иә? Немесе оны былай қарай істеуге болады. Енді бізде жаңа бүйтіп шығу мүмкін ғой. Дельта x1, дельта x2 и так далее шығу мүмкін. Сонда оны біз қайтеміз? Оның да орташасын табуға болады. Дельта x орташа деп. Ол жаңа дельта x1 қосылған и так далее дельта x2 деп, n деп, осын n-ге бөлесің ғой. Орташасы. Сонда енді оның салыстырмалы қателігін табу үшін қайтеміз енді? Вот дельта x орташаны бөлеміз жаңағы x орташаға. X орташаны бағаны былай табу керек қой. Сосын кейін оны 100%-мен көбейтуге де болады. Жүз пайызбен көбейтсең, ол онда оның немесі шығады жаңағы. Пайызы шығады. Ал егер оны пайызбен көбейтпейтін болсаң, ол бөлшек сан шығады. Мысалы 0.1, 0.2 деген сияқты. Ол естественно бірден кіші сан болады. Ал абсолютті қателік дегеніміз ол. Ол жаңағы x деген физикалық шаманың өлшем бірлігі қандай болса, ол сондай болады дейміз. Мысалы масса болатын болса, абсолютті қателік ол килограмм болып тұрады. Ұзындық болса абсолютті қателігі метрмен болып тұрады. ҚБЖ системасында құсаған. Ал салыстырмалылығы болатын болса, ол онда ол бөлшек санмен просто өлшем бірлігі жоқ.
Немесе ол жаңағы пайызбен шығады екен. Е, балдар. Но қателік туралы балдар осылай айтуға болады. Бұлда да сондай. Но зертханалық жұмыстар істейміз ғой. Сол кезде оны жаңағы есепке алып көруге болады. Сол кезде, е, балдар. Сонымен енді балдар, е, біздің бұл сабағымыз тағы да аяқталды. Bunu da жаңағы оқулықтарынан оқисыңдар, оқулықтарында бар бұл тақырыптардың барлығы. Бұл да жаңағы формула деген, есеп деген жоқ. Сондықтан бұл жай бір жаңағы әңгіме түріндегі нәрсе, иә? Осындай екен. Ну, назарларыңа көп рахмет, балдар. Сау, саламатта болыңдар.